Хабарым жалғастырамыз. Еліміздегі оқушы саны 4 миллионға жуықтады. 11-ші сыныпта оқитындар қатары рекордтық көрсеткішке жетті. 189 мың оқушы. Ал мектеп табалдырығын алғаш рет аттайтын бүлдіршіндер 382 мың. Оның 70%-ы мемлекеттік тілде оқуға ниет білдірген. 1-ші сыныпқа баратын оқушылардың ең көбі Алматы қаласында, Түркістан және Алматы облыстарында. Жалпы білім беретін мектептердің бастауыш сыныптарында оқитын балалар тегін тамақтанады. Сондай-ақ ағымдағы жылы әлеуметтік жағынан осал отбасылардан шыққан 97 мың баланың балабақшаларда тегін тамақтану мәселесі шешілді. Осылайша мемлекет осы санаттағы балалардың мектепке дейінгі білім беру шығыстарын өз мойнына алды.